Ізгілік жаса. Осылай ұрандатқан еріктілер ерекше балалар мен ауыр дертке шалдыққан бүлдіршіндердің жүрегіне жылулық ұялатуға тырысты. Әуелі мұқтаж жандардың тізімін тізбекте балалардың арман тілегін анықтаған әдемі кештен тілші сөз саптасын. Еңбегіне ақы сұрамайтын еріктілер қамқоңыл жандарға жақсы көңіл күй көтеруге барын салды. Ертегілер елінің кейіпкерлері ғажайып әлемге саяхат жасатып, бір сәтке болса да дерт ауырлығын ұмыттыруға тырысты. Ерекше көңілге бөленгендердің бірі Ерболат Алдияров. Балғын бала 2 жасында лейкоз диагнозына шалдыққан. Балалар ауырмасын, бұл жаман дерт ешқайсын басына бермесін дегіміз келеді. Жалпы бұл оңай жол емес. Әрбір атана үшін баланың ауырғаны қиын. Енді Алла шифа берсін. Осы емделген, осы ремиссияны ұстанып, аман есен болсын балалар. Дендері сау болсын, ең бастысы. Ізгілікті шарада 30-ға жуық бүлдіршінге сыйлық табысталды. Сондай-ақ қолы ашық қайырымды жандардың қолдауымен ерекше балаларға арнайы қажетті жабдықтарда үлестірілді. Жалпы бұл қайырымдылық шара Атыраудың онкодиспансерінде тіркелген балдар үшін жасалынған шара. Бұл жерде жаңағы балдар үшін, ата-аналар үшін үлкен мейрам жасап жатырмыз. Осылайша ерікті жандар мүмкіндігі шектеулі және ауыр дертке шалдыққан балаларды мейірімге, ізгілікке баулады. Игі іс әлі де жалғасын табады. Сағындықтың Нұргүлі, Альмира Оразбай, Тілеқабыл Ғұмар, Атырау телеарнасы.